Бүгін халықаралық театр күні. Кәсіби мерекеге орай қалалық мәдениет үйінде театр әртісі Әлібек Қоңырбаевтың өнер деп соққан жүрегім атты бенефисі өтті. Түрлі образ бен көрермен көңілін аулаған әртістер құрамы мүгедектігі бар адамдардан жасақталған. Быйыл «Мы вас любим» клоунада театрына 20 жыл. Осы уақытқа дейін театр талай мүмкіндігі шектеулі азаматты өнерге баулып, кәсіби еңбек етіп, табыс табатын дәрежеге жеткізді. Әлі де сол жұмыстармен айналысып келеді. Актерларының көбі саңыраулар қоғамынан. Қазір қалалық қазақ саңыраулар қоғамы мәдениет үйінде 150-ден аса адам түрлі үйірмелерде тәлім алады. 27 мартта дейін. Халықаралық театр күнінде тұрғындарға осындай тарту жасағымыз келді. Бенефис кеш ұйымдастырдық. Көрермен риза секілді. Актерлар ым-ишара тілмен бір-бірін оңай түсініп, қойылымды сәтті орындап шықты. Қазір клоунада театры қызу дайындық үстінде, себебі мамырда оларды маңызды сайыс күтіп тұр. Және де осы алдағы уақытта мамыр айында, мамыр айының 21-нен бастап, 21-25 аралығында республикалық байқау өткелі отыру. Бізде жан жақтан осы 20 жылдық мерейтойымызға орай республикалық байқауды ұйымдастырып отырмыз. Және де осы барлық 14 облыстан біздерге енді ұсыныстар, өтінімдер түсіп жатыр. Бұйырса, сол үлкен тойды атап өтеміз. Мамыр айында өтетін байқауымыз осындай есту мүмкіндігі шектеулі өнерлі ұжымдардың арасында өтетін болады. Жаңа айтып өткенде клоунада театрларының арасындағы үлкен бір конкурс. Бүгінгідей бенефис кешті өнер ұжымы үшінші рет ұйымдастырып отыр. Кеште 30-дан аса актер өнер көрсетті. Нұрбол Жауынбаев, Жанаділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.